Ассалаумағалейкум ағайын, құрметті ағайын, қалайсыздар, қалай жазылайыңыз? Өткен 7-90 мейрамдар құтты болсын. Агрикалтық сайлау енді Қазақстанда қазір, өзірге жаңа жылға келді, келе жатқан жаңа жылдарыңызбен. Бүгін 7-90-ның 20-сы. Өткендегі біз заказ берген кісілердің номерлерін алып жатыр. Бізде Қарағандыдан Ғабит деген кісі, Атыраудан Руслан деген ағамыз, Ақтөбеден Тұран деген ағамыз, сол кісілер, Жәнібек деген Алматыдан, тағы да Доспол деген Алматыныкі, төрт көлік емес, Доспол Алматыдан тағы да мен құрдас екен. Сол кісілердің номерлерін алып тапсырып жатырық, құдай қаласа. Міне өздеріңізге көрсетейін, мен қазір Қазақстандамын. Қазақстаннан енді әкеп бәріне тапсырып беріп жатырық. Астанадан тағы да ағамыздың атын ұмытып қабыл меді сондай кісі, қабыл. Ол кісіде келе жатыр машинасын алып кетуге, ол кісіде саната. Ол кісіде бәріне номер алдық, олардың өзі жіберіп қойдым. Енді бүгін екеуі қалған, сол екеуін алдық. Енді біз үш жерде боламыз. Қазақстанда соған заказдар болса, заказдар қабылдап, Кореяға барып, сол машиналарды алып келеміз. Тойота Құдай қаласа, январдың келесі айдың 5-6-ларына келеді. Алла бұйырса, оған да видео түсіреміз. Тойота полный комплектациямен примерно 12 миллион 500 сондай болып жатыр. Бәрі бағасын сұрайды. Міне бізде қазір қойып қойған бұл Досболдікі, Алматыда Досболдікі. Бұл жаңағы Атыраудан Руслан деген ағамыздікі. Осы кісілерге техпаспорттарымен бірге алды қазір. Міне техпаспорттары, номерларды қалған кісілердің уже алып жіберіп қойдық. Енді олар келе жатыр өздері машиналарын алып кетуге. Так, в общем, Кореядан келді. Рахмет. Мына кісілер YouTube-тан көреді екен. Рахмет. Так, енді сіздер уайымдамай, қысылмай заказ бере берсеңіздер болады. Қандай машина болса да, Тойота-ның әртүрлі бар. Енді Тойота-да да жүреміз. Міне өзіміз мініп алған қазір копиатымыз бар. Жақын арада хабарлассаңыздар, бұл сатылып жатыр. Мен бұны сатып кетемін. Ар жақта өз машинамыз бар Кореяда. Соған қарай уайымдамай жаңағы заказ берсеңіздер болады. Шығайын демесіз ба? Иә. Кіріңіз қаяқта? Қазір ағаларымыз шығасыға деп қоймай жатыр. Иә, заказ берсеңіздер болады, уайымдамай, қорықпай ешқандай нәрсеге әкеп беріп жатырық. Главное жаңағы бар нәрсе шындық. Нәтемен. Не деймін, машина заказ беріңіздер, қорықпаңыздар, уайымдамаңыздар. Міне елге әкеп тапсырып беріп жатырық, рахметін алып жатырық. Мен сіздер үшін емес, тағы айттым ғой, сіздер үшін емес, мен өзім үшін істеймін ол нәрсенің бәрін. Неге десеңіз, менің қызметім сол. Мен сонымен нан жеп жатырмын, мен сонымен күн көріп жатырмын. Иә, мен сіздер үшін істемеймін, мен өзім үшін істеймін. Маған керек жоқ, мысалы ондай жаңағындай. Бізде көп көріп жатырмық қой енді, жаңағы лақтырып кетеді дейді, басқа алып кетеді. Жоқ, ондай емес. Аманатты жеткізіп, өздерінің қолдарына тапсырып, сол кісілердің ырзашылықтарын аламыз. Иә, сол енді Тойота. Енді копиат санаталар, біз Астанадан әкеліп жатқан сол машиналар. Құдай қаласа тағы бір екі уже заказ алдық Шымкенттен ағаларымыздан. Полисатқа Құдай қаласа сол нәсіп қылып полисат бір арзанға әкеп берсек тіпті жақсы болады. Сосын экскаватор, ауыл шаруашылық техникалар қандай болса да өздеріңіз айтсаңыздар болады. Осы видеолардың астында жанында бассаңыздар, енді бәрінде тізім болады, кім запчасты қабылдайды, кім спец техниканы қабылдайды. Сол кісілерге хабарласып айтсаңыздар болады. Кореядан запчасты әкеп береміз,
спец техникада Кореяда не керек, сол жақтан бәрін көмектесе. Сол жұмыс істейік, тіршілік істейік, еңбек еткен адам өрден көрінеді, оны мен өзімді көзім жетеді. Сондай келе жатқан жаңа жылдарыңызбен, мен жаңа жылдан кейін қайтамын. Соға дейін жаңағы заказдарыңызды, машиналарыңызды соны берсеңіздер болады. Менің каналыма жазылыңыздар. Өтініш жан жақтарыңызға таратыңыздар видеоларды, лайк басыңыздар. Рахмет көргендеріңізге. Сау саламат болыңыздар. Жақсы. Ассаламу алейкум ағайын. Сайлау бауырымның өзінің жаңағы стилімен бастап жатырмын. Құдайға шүкір, мына Астанадан келдім Алматыға. Мына Сайлау бауырымның алып келген машинасын көріп, жағдайын көріп, бәрін көріп, мына қабылдап жатырмыз. Құдайға шүкір, рахмет. Сайлау деген жігітке, өзіміздің жаңағыдай қазақтың жақсы, қазақтың жанашыр жігіт екен, рахмет. Құдай қаласа осы жігітке жаңағы барлығыңыздан неғылуға болады, заказ беруге. Келесі жылы 18 жылға алып келеміз деп жатыр. Құдай қаласа осы жігіттің жаңағыдай ісі, жаңағы әрекеті дұрыс жігіт екен. Мен байқадым, үш ай алдын ала көргенмін, одан кейін барып жаңағы осы кездестікті, хабарластықта телефонмен. Телефонға бір айға дейін, өзі бір жарым айға дейін алмай жүрді. Әрі звондайын, бері звондайын, сосын екі жүре жаздым. Әйтеуір сөйтіп барып жаңағы сөйлестік. Жоқ, жақсы, бәрі жақсы. Онында бір айда мәке келді. Тағы бір айдай дайға жетпейтін уақытта жаңағы растамошкісі бітті. Міне, Құдай қаласа, міне келіп тұрмын алып кетуге. Сайлау бауырым, Кореяға сәлем. Келесі жылы мені күтіп ал, Құдай қаласа.